Ассалаумағалейкум ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. 14-ші қыркүйекте өзбек елі ысыраппен күресетін қарар қабылдапты. Енді той керуен көлігі үш мәшинеден адам саны 200-ден аспауы керек. Бұл жарлық қуанышпен қазақ жасылатын барлық амалды ысырапты тоқтатады. Мыс себебі Өзбекстанның жастары той жасаймыз деп қарыз алып, сол қарызды қайтарамыз деп шекара асады екен. Деп түйген депутаттар, біздің елге де осындай қарар керек пе, керек емес пе, білмедім, бірақ білерім, бізде сыраптан бұрын жастардың масылдығымен айналысқанда жөн ау. Өткенде Нұрсұлтан қаласына әлемге әйгілі мотиватор Ник Вуйчич келген. 3500-дей адам дәрісін алған, соның ішінде ерекше қажеттіліктері бар адамдар, көп балалы және аз қамтылған отбасылар көп болыпты. Әкімдіктің мақсаты да сол еді. Себебі қандай жағдай болса да қолымды түсірмеу керек дегенді Никтен басқа кім айтсын? Мысалы, баласына берген тәмсілін қараңызшы. Мен кішкентай ұлыма ақша бермеймін. Ол маған келіп ойыншық алып беруімді сұрады. Мен оған барып, өзің сатып ал деп жауап қайтадым. Сонда менің 6 жасар ұлым аң-таң болып, әке, менде ақша жоқ қой деді. Нәтижесінде анасына үй жинауға көмектесіп, менің машинамның шаңын сорып, ойыншыққа ақша жинай бастады. Ол өзгенің еңбегін бағалай бастады. Еңбек етіп, қажетті соманы жинап болған соң, ол ойыншықты сатып алудан бас тартты. Ойыншық оның қажырлы еңбегімен тепе-тең емес екенін түсінді. Құдай тағала дене мүшелерін толық бермесе де өмірдегі мүмкіндігін толығымен алуға тырысып жатқан тек Ник Вуйчич емес, бізде де бар. Екі аяқсыз дүниеге келсе де футбол ойнап, кумирі Мұхаммед Салахпен кездескен Әли бар, Зульфия Ғабидуллина ше, Серік Есматов ше, мысалы Серік қарапайым бала болып өсіп келе жатқан, сосын спортпен айналысқан, сосын... Алайда 2011 жылы жазатайым оқиғадан кейін екі бірдей аяғымнан айырылып қалдым. Дегенмен өзіме деген сенімнен айырылған жоқпын. Менің алдымда үлкен өмір тұрғанын білемін және міндетті түрде алға қойған мақсаттарыма жетемін. Өйткені мен басты жеңіске жеткенмін. Өзімді жеңіп шыққанмын. Дені сау жігіттердің көп жағдайда жақсы жұмыс таба алмай жүргені, қымбат смартфон немесе пәтер ала алмай жүргені туралы қыңқылын естимін. Сондай кезде мен үшін протезбен жүрген алғашқы 10 қадамның қандай бақыт пен жеңіс болғаны есіме түседі. Өз аяғыңмен жүр, күнде таңертең ата-анаңды көру, саябақта отырып кітап оқу, адамдарға күлімдеп қарау, мұның бәрі қаншалықты керемет бақыт екенін білсеңіздер ғой. Келесі мысалда осыған ұқсас. Нышанғали деген жігіт бар екен. Мына мысалдан кейін сіздердің масылдықтарыңызда да мағына қалмайтын шығар. Өмірде құлақсыз адамдардың болатынында дәл осы Нышанғали арқылы білдім. Екі құлағы жоқ болып туса да өте өнерлі. Жасаған дүниелерін көргенде таң қалдым. Қабырға суреттерінде астауларды да, музыкалық аспаптарды да мықты жасайды екен. Әттеген айы, екі құлағының естуі күн сайын нашарлап, домбыраның күмбірін ести алмай қиналып жүр. Соған байланысты музыкалық аспаптарды жасау қиынға соғуда. Нышанның бар арманы құлағына ота жасату. Нышанғалидің тағы бір арманы станоктар алдырып өзінің шеберханасын ашу. Лайым осы істе демеушілер табылып қолдау болса, Нышанғали ешкімге де қарап қалмас. Қарап тұрсаңыз, бәрі адамның өзіне байланысты екен. Денемшілері сау болса да өзін кем сезінетін адамдар бар. Ондай адамдардың өзін қамшылаудан басқа жолы жоқ. Ал енді жақсы жаналық. Қарағанды облысы Жаңарқа ауданында 1000 адам бір мезетте 10000 литр қымыз пісті. Оны шетелден келген сарапшы Гиннестің рекордтар кітабына тіркеді. Бұл шара Алаштың арысы Сәкен Сейфуллиннің 125 жылдығына арналған еді. Бас қаталып өтіп жатқан тойлардан ерекшелігі 1000 күбідегі 10000 литр қымыздың бір мезетте пісілуі. 1000 күбіні піскенде төңіректі қымыздың кермек дәмінің керемет иісі алып кетті. Ғажап, бағдарлама соңы да таяп қалыпты. Ендеше мына ойға ойлана жүрсеңіз. Комфорт аймағынан шық. Осы сөзді қазір жиі айтады. Өзі жайлы орта болса, ондай орны тапқан бақыт иесіне шығып кет деп қалай айтамыз? Жайлы ортадан шық сөзіне титтей де қарсылығым жоқ дейді самғау. Бірақ... Әр адамның жаратылысы түрлі келеді. Мінезі, қабілеті, тіпті эмоциясына дейін әрқалай. Сондықтан мотивация беру, шабыт сыйлау деген сауапты амал болғанмен, бір елдің пәтуасы бір елге жүрмейтінін де ескеру керек. Тым көп нәрсені тіледің бе, ендеше оның арқаға салар жүгіне де дайын болу керек екен. Аяқ киімісімен 10 жылға жуық айналысып келемін. Басқа шаруаға қанша қызық болса да, мойын бұрған жоқпын. Содан ұққаным, жасап жүрген кішкентай ісіне тәубе дей білген ұтады екен. Бейнелі түрде айтар болсам, жайлы мекеніңіз таршылық қылып жатса, сіз ол жердің ауласын кеңейтіңіз. Ендеше жайлы ортаңызды одан әрі жайлы қыла түсіңіз дейді самғау. Осымен бүгінге тәмәм, хош, аман болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.